Қазіргі таңда елімізде мүмкіндігі шектеулі азаматтарды қолдау елдің басты назарында. Қоғамда өздерін еркін сезінуге және еш нәрсеге мұқтаждық танытпай қалаған армандарын орындауға көп мүмкіндіктер жасалып отыр. Осы орайда шаһарымыздың жастар ресурстық орталығында Заретта Өтемісқызының «Люди любите друг друга» атты жеке шығармашылық ән кеші өтті. Тілші бейнематериалында толығырақ. Иә, армандар орындалады. Тек өмірдің қиын қыспағына төтеп бере білу керек. Ол кез келгеннің шама шарқы жеткенше әрине. Осылайша алғаш рет үлкен сахнада өнер көрсетіп отырған әншінің арманы орындалып отыр. Себебі бұған дейін тек әуесқой әнші ретінде таныған өзін. Әншінің өнерге деген алғашқы қадамын тамашалауға дос-жарандары мен туыстары жиналған. Ұйымдастырылып отырған кештің мақсаты осындай мүмкіндігі шектеулі азаматтарға серпін беру, өмірге деген құштарлығын ояту болып табылады. Кішкентай кезімнен өнерлі адамын, ән айту, би билеу өзімде бар. Сондықтан өнерге бүгінгі концерт өнерге деген бірінші қадамдарым деп есептеледі. Ол концерт әшін өзімді көруге, өзіме қандай күш беретінін білуге. Сол тек қана жақсы мақсатпен ұйымдастырылды. Жалпы репертуарыңыз қандай бағытта? Репертуар көбінесе сол өмірге деген құштарлық, позитив, жаңағыдай адамдар түнілмесін, өмірді жақсы көрсін, махаббат жайлы да репертуар бар. Бірақ тек қана осы жаңағыдай көңіл күйлерін көтеретін репертуар бар айтылады. Айта кетсек, Зареттаның репертуарында 10-нан астам орыс және қазақ тілдерінде әндер бар. Әндерінің басымы өмірге деген құштарлықты суреттейді. Кішкентайынан әртүрлі іс-шараға қатысып, өзін талай сайыстарда сынап көрген. Нәтижесі жаман емес. Ендігі мақсат үлкен сахнаға шығып, бала кездегі арманды орындау, дейді әнші. Сахнада Зареттаға қолдау көрсетіп, достары да ән шырқап би биледі. Сондай ақ әншіге ерекше жол қоғамдық қорының алғыс хаты табысталды. Нұрлан Пайызов, Руслан Насиров, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.